Алматыдан 30 шақырым жердегі әскери оқу-жаттығу базасында мобильді дала госпиталі жасақталды. Бар болғаны 3 күн ішінде тұрғызылған госпиталь қажет болған жағдайда коронавирус инфекциясын жұқтырған 100 науқасты қабылдай алады. 14 шатырлы госпиталь далалық болғанмен талаптарға сай жасақталған. Мұнда қабылдау бөлімі, операциялық блок, жансақтау бөлімі, зертхана мен дәрхана бар. 100 орындық әскери госпиталь науқастарға алғашқы және мамандандырылған медициналық қызмет көрсетуге арналған. Бұл жылжымалы әскери госпитальдің жансақтау бөлімі. Бөлім 6 науқасқа арналған. Бұл жер заманауи құрылғылармен жабдықталған, атап айтқанда 10 өкпені жасанды желдету құрылғысы бар. Мәселен, мына құрылғы науқастарды тасымалдау кезінде қолдануға өте ыңғайлы. Әскери далалық госпитальдің зертханасында сараптаманың барлық түрін жасауға болады. Дәрі-дәрмек қоры да жеткілікті, дейді мамандар. Бұл жерде 5 дәрігер, 14 кіші медицина қызметкерлері келген. Егер науқастар саны көбейтіп, науқастарымыз жұмыс істей бастасақ, басқа әскери госпитальдардан мамандар келуі қарастырылған. Госпитальдің жанында 500 орындық оқшаулау бөлімі қарастырылған. Сонымен қатар казармалық 300 орынға төтенше жағдайда науқастарды орналастыруға болады. Жылжымалы далалық әскери госпиталь десанттық шабуылдаушы әскердің көмегімен 3 күнде тұрғызылды. Қысқа мерзім ішінде 120 бітімгерлер лагерді көтеріп, шатырлардың бәрін дайындап, көмектесуді қол ұшын бердік. Ортақ жұмысымыз, өйткені әскер және халық бәрі бір болып табылады. Біз халықпен біргеміз. Жылжымалы әскери госпиталь сақтық мақсатта жасақталды. Қажет болған жағдайда науқастарды қабылдауға дайын. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, хабар 24, Алматы облысы.